Әділетсіз және заңсыз шешім шығарылды. Осылай деген астаналық Нұрболат Әбілхан телеарнамызға шағымданды. Айтуынша, қос жолақты кесіп, көлігін соққан азаматпен соттасып, екі рет сотта жеңіліпті. Қарағылды қақ жаруы тиіс сот заңсыз шешім шығарды, дейді ол. Тараптар уәжін тілшіміз тыңдап қайтты. Нұрболат Әбілхан 19 тамызда Сарайшық көшесінде жол көлік апатына ұшырайды. Айтуынша оқиғаға солға бұрылып, қарсы қозғалысқа арналған жолға шығып, қос үздіксіз жолақты кесіп өткен азамат кінәлі. Оны айғақтайтын бейне жазба да бар. Алайда... Жол көлік оқиғасын болуының басты себебі сода. Ол жаңағының бұрылмайтын жерден бұрылғанында. Ол дәл осы моментті неге алмайды? Қалай деп отыр? Есепке алмай, сол момент есепке алмай, сіз тоқтауға мүмкіндігіңіз бола тұра тоқтамадыңыз деген бір миға, логикаға сыйымсыз, сыйымсыз ойға қонбайтын немен дүниемен ғана шешім шығарып отыр судья. Соққан адамның өзі юрист. Арызданушының пікірінше екі сотта да жеңіліп қалуына ВМВ X5 көлік иесінің заңгер болуы тікелей себеп. Жол көлік оқиғасы орын алғанда дауды шешу үшін Семен Исек 6 миллион теңге ұсыныпты. Алайда қос тарап бұл бағаға келісе алмаған. Суть совершенно в другом, не в скорости. Мәселе жылдамдықта емес, мәселе уступить дорогу деген жол белгісінің болуында. Сот өте ұзақ қарады. Бірінші сот бір жарым ай қарады. Екінші апелляциялық сотта өтті. Бейне жазбаны екі жақты түсініктемені схеманы танысты. Полиция қызметкерін екі рет жауап алды. Маған қос үздіксіз жолақты кесіп өткенім үшін 6 айға көлік жүргізу құқығымнан айырылдым. Ал ол 42882 теңге айыппұл арқалады. Енді кім көп зардап шекті? Ал судья сот шешімі әділетсіз әрі заңсыз деген пікірмен келіспейді. Қайта Нұрболат Әбілханның бұрын жауапқа тартылмаған ескеріп, жаза барынша жеңілдетілгенін алға тартты. Сот қаулысымен Әбілхан Нұрболатқа әкімшілік кодекстің 613 бабының бірінші бөлігінің санкциясында көзделген 30%-ға азайтылып, төменгі айыппұл 42882 теңге көлемінде айыппұл тағайындалды. Аталған жол оқиғаға байланысты тәуелсіз бірнеше заңгерге жүгіндік. Заңгер Ерқанат Бейсенов сот шешімі заңды деп отыр. Құқық бұзушылық жағынан ешқандай бір сот алдында іс-әрекеттер жасалмаған. Ол іс-әрекеттер қандай болу керек? Ол мысалы жаңа сот айтты ғой өзі. Мен құқық бұзушылық протоколымен келіспеймін деді. Бірақ та ол протоколды жазған беттен бастап, жазған күннен бастап, бұның заңды екі айы бар. Сол екі айдың ішінде құқық бұзушы ол протоколды жоққа шығару мүмкіндігі болды. Онда құқығы болды. Бірақ та ол құқығын қолданбаған. Екі соттан да жеңіліс тапқан Нұрболат Әбілхан салын суға кетірмейді. Мемлекет басшысына үнім жетсін деген мақсатта әлеуметтік желіге жазба қалдырып, енді жоғары сотқа қайта шағымданбақшы. Рабиға Бақтжанқызы, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс.